Ассалаумағалейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жалел. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсултан Назарбаев Алматыдағы Панфиловшылар саябағына барып, Даңқ мемориалына гүл дестесін қойды. Қарт майдангерлермен жүздесіп, олардың өмір жолын жас ұрпаққа үлгетті. Жалпы шаһарда жеңістің 73 жылдығы кең көлемде тойланды. Елбасы салтанатты шара кезінде қарт майдангерлердің әрқайсымен дидарласып, хал жағдайын сұрады. Рауан Мыңбаев толғырақ әңгімелейді. Екінші дүниежүзілік соғыс оты қазақ халқында шарпып өтті. Майдан даласына аттанған әрбір екінші отандасымыз қайтып оралмады. Олар елін, жерін қорғау жолында жанын пида етті. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев биылғы жеңіс күнінде алматылық майдангерлермен бірге болды. Мәңгілік алауға даңқ гүлін қойып, құрбандар рухына тағзым етті. Жеңіс күні ең алдымен майдангерлер мерекесі. Толарсақтан қан кешіп, қарғыр сонып, мұждастанған жауынгерлердің ерен ерлігінің нәтижесі. Бұл мереке сонысымен құнды, әрі мәнді. Біз ардагерлерді қадыр тұтып, Қазақстанның әр жерінде, әр түкпірінде қошемет жасап, бастарымызды иеміз. Біздің Қазақстанымыз 1.8 миллион адамды майданға аттандырды. Оның жартысы келмей қалды. Сұрапыл соғыста ерлік көрсетті. 500 азаматымызға Совет одағының батыры деген атақ берілді. Тылда Қазақстанның істеген еңбегі, жауынгерлерге қару-жарақ, азық-түлік, киім-кешекпен қамтамасыз ету үшін жатпай тұрмай күндіз-түні жұмыс істеді. Бұрынғы Совет одағының барлық халқы сондай күреске бір адамдай болып жұмылып, бірлік көрсеткеннің арасында ол жеңісте біздің ата-бабаларымыз жеңіп шықты. Бүгінгі күннің басты кейіпкерлері қарт майдангерлер. Алматылық соғыс ардагерлерінің бірі Жапек Молдабаев жайдары көңіл кең пейілмен Панфиловшылар саябағына келді. Жасы 100-ге таяған қария майдан даласында пулеметші болып талай жаудың көзін жойған. Ол немере шөберелеріне сұм соғыс жайлы естеліктерін жиі айтады. Соны естіп өскен ұрпақтары аталарын әрдайым мақтан тұтады. Соғыс кезінде екі рет жарақат алған, қолынан және аяғынан. Атамыз біз үшін үлкен құрметте. Біз атамызды өте қатты қадірлейміз, құрметтейміз. Сұрапыл соғыс аяқталғалы 73 жыл өтсе де, оның жүрекке салған жарасы жазылған жоқ. Қарт майдангерлердің көз алдына сол бір зұлматты жылдардың көрінісі оқтын-оқтын елестеп тұрады. Алматыда Жапек Молдабаев секілді 400-ге жуық сұм соғыс куәгері бар. Бірінің жасы 90-ға таяса, енді бірі ғасыр жасап, абыз ақсақал атанып отыр. Менің буыным, менің кейін өсіп келе жатқан інілерім өздерін қалай десе де бақытты деп санауға болады. Күнделікті шаруаның ана жетпейді, мына жетпейді деді. Егер де ойлап қарасақ, тек қана біздің буын соғыссыз өмір сүріп келе жатқан буынбыз. Біздің аталарымыз анау революцияның кезіне келді. Әкелеріміз Ұлы Отан соғысының кезіне келіп репрессияға түсті. Біз ғана бейбіт өмірді сүріп келе жатырмыз. Оның барлығы ардагерлердің арқасы. Қазақ халқы 500 жылдық тарихында талай нәубетті бастан кешірді. 100 жылға жалғасқан жоңғар әскеріне қарсы майданда да ерлік пен елдіктің, қайтпас қайсарлықтың үлгісін көрсетті. Яғни ұлтымыздың бойында кез келген қиындыққа төзіп, елін, жерін қорғау ұғымы сақталып қалған. Біздің қазақ халқы үшін ол жағылсыз сұрапсыз соғыс болған жоқ. Талай жылдарда елімізді қорғау үшін жоңғар шапқыншылығына қарсы соғысып, талай жерлерде ата-бабамыз ерлік көрсеткен. Бұл да сол ерліктің біреуі болып саналады. Сондықтан басымызды иіп тағзым етеміз. Батыр бабалар қорғаған қазақ жерінің қазірде іргесі берік. Таяуда ғана отар әскери базасында өткен жауынгерлік парад осы сөзімізге дәлел. Мы, государство мирное, строим свою независимую страну, имея дружеское окружение, стабильность внутри страны, дружбу, взаимопонимание. Я считаю, что именно в этом залог всех наших будущих успехов. Хоть и мы мирная страна, мы помним ту войну, поэтому стараемся держать порох сухим. Позавчера прошедшие учения в Атаре на военном полигоне показали народу, что мы создали собственную армию, оснастили техникой, обучили кадры в учебных заведениях Казахстана. И будем совершенствовать это оружие ради того, чтобы защищать Казахстан, нашу землю, наш народ. И в заключение еще раз обращаюсь к ветеранам. Конечно, вам уже много лет, много воспоминаний, вас остается все меньше и меньше, от этого грустно. Когда вы рядом, мы, ваши дети, внуки, чувствуем себя более стабильно, питаемся от вашего героизма, учимся от вас стойкости, учимся быть патриотами Родины, любить свою землю, землю своих отцов и до последней капли крови быть готовыми отдать его за нашу отчизну, за наш любимый Казахстан. Поздравляю вас с праздником, дорогие друзья. Здоровья крепкого, успехов, всего самого доброго. Мемлекет басшысы салтанатты рәсімден соң ардагерлермен әңгімелесті. Рахмет сіздерді Нұрсұлтан әбішұлы, келгеніңізге, адамыңызға нұр жаусын. Әдейі келдім ғой сіздер. Әдейі келіп отырсыз. Мұнда бір рахметімді айтайын, айналайын Нұрсұлтан, Алла Тағала бағында үшін, өмір бақи өзіміздің Қазақстанның бірінші президенті болып, жүре беріңіз. Рахмет. Сіздер құсап осындай мықты болсақ. Рахмет, мықты боласың. Ассалаумалейкум, Кейсебай. Жеңіс Бенен, поздравляю. Үлкен-үлкенден сауықтылайым. Халқымыздың бағыт үшін жасай беріңіз. Менің аталарым да осы соғысқа аттанды, бірақ ешқайсы оралмады. Олар хабарсыз кетті. Біз қазір сол аталарымыздың осы істеген ерлігін ұмытпас үшін, кейінгі жастар ұмытпас үшін осы алаңға келіп, жиналып қазір бізде тағзым етіп жатырмыз. Ата-бабамызға рахмет осы жеңіс сыйлаға. Сол ата-бабамыз арқамызда бәрі. Аталарымыз, апаларымыз. Тыныштық болсын, ел жұрт аман болсын. Отан соғысына қатысқан ардагерлеріміз арамызда ұзақ жылдар жүре берсін, денсаулық тілейміз. Уақыт өткен сайын сұм соғыс куәгерлерінің саны азайғанымен олар жасаған ерлікті, бейбіт күнді атыруға қосқан үлесті ұмытпауға тиіспіз. Президенттің бүгінгі құттықтау тілегі де осыны меңіздеді. Яғни жеңіс күнін жақындатқандар есімі тек 9 мамырда емес, жыл бойы құрметтеуге лайықты. Рауан Мыңбаев, Өмірбек Әзімов, Антон Балтуршевич, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Биыл Алакөлде демалушылар саны 1 миллионға жетуі мүмкін. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсултан Назарбаев Алматы облысына жұмыс сапармен барды. Президент алдымен Үшаралға арнайы табан тіреп, былтыр ашылған әуежайдың жұмысымен танысты. Жақында Алакөл ауданы Ақши ауылында жаңа теміржол вокзалы қолданысқа берілмек. Бұл Алакөлге келетін туристер санын арттыруға сеп болмақ. Жағалауды дамытуға байланысты тағы қандай жоспар бар? Тілшіміз толықтырып баяндайды. Мемлекет басшысы Нұрсултан Назарбаев атпасын тіреген алғашқы орын Үшарал қаласы. Алакөл ауданының орталығы. Елбасы Үшарал қаласындағы әуежайдың жұмысымен танысты. Былтыр Астана Үшарал, Алматы Үшарал және талдықорған Үшарал бағытында әуе рейстері іске қосылған белгілі. Алакөл ағынсыз көл, суы тұзды. Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарының шекарасында орналасқан. Алакөлдің суы тәнге шипа, жанға дауа. Жағалауды дамытудың бас жоспары дайын. Президентке облыс әкімі Амандық Баталов өңірдің дамуы жайлы баяндады. Жол салу, жүк тасымалы, туризм саласында атқарылып жатқан істерді инвестиция және даму министрі Жеңіс Қасымбек тізіп өтті. Мәдениет және ақпарат министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы, Қазақстан теміржолы компаниясының басшылығы да есеп берді. Биылдан бастап Алакөлдегі демалыс орындарына пойызбен қатынауға мүмкіндік бар. Ақши ауылында жаңа теміржол вокзалы іске қосылмақ. Жоба құны 201 миллион теңге. Президент демалып, әрі ем алатындардың санын арттыру үшін бірқатар тапсырма берді. Біздің Қазақстанның ең туристер келетін жері болу керек, себебі дәл елдің ортасында. Алматыға да жақын, Қарағанды Астанаға да жақын, мына жақтан Балқаш Жезқазғанға да жақын. Мынандай қонақ үй болған жоқ еш уақытта. Сондықтан бұл өте бір керек туристік жер болайын деп отыр. Бұл шипалы көл, емдейді, өте қажетті жер. Қазақстандықтар осы жерге келіп демалу керек. Жалпы Алакөл жағалауында 180-нен аса туризм инфрақұрылымы бар. Олар мейрамханалар, сауықтыру лагерлері, санаторийлер, демалыс және қонақ үйлері. Бір мезетте 13.415.000-нан аса адамды қабылдай алады. Аталған көрсеткіш еселене түспек. Президент қолданысқа берілген бірнеше 5 жұлдызды қонақ үйлерді аралады. дені жеке инвестордың қаржысына салынған европалық стандартқа сай. Алакөлдегі суда Менделеев кестесіндегі элементтердің көбі кездеседі. Басқаша айтсақ, тұзды судың құрамы қара және өлі теңіздерге ұқсайды. Алакөлдің жағасы адамға лық толып, туризм экономиканы алға сүйреуі тиіс. Сондықтан биыл көлден сая іздеп келушілердің санын 1 миллионға жеткізу көзделіп отыр. Жаңа теміржол вокзалының ашылуы Анталияны емес, Алакөлді таңдайтындардың санын арттырады деген сенім мол. Әсем Қабылбек, Айдос Меделбеков, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24 Алматы облысынан. Ерлік ешқашан ұмытылмайды. Жеңіс мерекесіне орай Нұр Отан партиясы осындай атаумен акция бастады. Шараның мақсаты сұрапыл соғыс жылдарында ерен ерлігімен көзге түскен, алайда марапатқа ие болмаған ардагерлерге құрмет көрсету. Олардың көпшілігі Кеңес одағының батыры атағына ұсынылғанымен түрлі себептерге байланысты бұл дәрежеге қол жеткізе алмады. Елорда тұрғыны Асылбек Мендіғалиев үшін 9 мамыр мерекесі ерекше сипатқа ие. Майдангер ұрпағы осы күні дастархан жайып, әке ерлігін тағы бір мәрте еске алады. 23 жастағы жас командир Аманша Мендіғалиев 316-шы атқыштар дивизия құрамында майданға аттанады. Алайда бір жылдан кейін ауыр жарақат алып, 3 ай бойы ем қабылдайды. Кейін Чкалов танк училищесін бітіріп, 362-ші өздігінен жүретін артиллерия полкын басқарып, Берлинге дейін жетеді. За освобождение Берлина деген медаль алған. Берлинда соғысқа қатысқан уақытында өзінің подвигін жасап, представление алды. Герой Советского Союза деген представление командирлері жіберді оған. Бірақ ол Герой Советского Союза болған жоқ. Оның орнына екінші орден боевого красного знамени берген. Ал Исатай Сеубаев 1942 жылы майданға аттанып, 293-ші атқыштар дивизиясында автоматшы болады. Сталинград түбіндегі шайқаста қазақ батыры 100-ден аса жаудың көзін жойған. Соғысты Шығыс Пруссия жерінде аяқтап елге оралады. Бұл ағамыздың ерлігін бала кезімізде естіп өскенбіз. Бұны бізге сол уақытта ертегі ретінде айтатын еді. Она каскмен жауды ұрып өлтіріпті деп. Сол уақытта мен өзім ойлайтын едім, бұл енді бір ертегілердің бірі шығар деп. Бірақ кеше осы бүкіл ақпаратты алған уақытта шынымен де солай болған екен. Көрсеткен ерлігі мына біздің өсіп келе жатқан жастарымыз, бүлдіршіндеріміз осыны біліп жүру керек. Бұл тарих ұмытылмау керек. Ерлік ешқашан ұмытылмайды акциясы қан майданда ел қорғаған дәл осындай батырлар ерлігін дәріптеуге бағытталған. Жалпы республика бойынша тиісті марапатқа ие болмаған ардагерлер қатары 100-ден асады. Бұл жобаның негізгі мақсаты жастардың бойында патриотизмді күшейту, жастарға осы аталарымыздың ерлігін үйрету арқылы оларды енді ел жанында елге қызмет ететін азамат ретінде тәрбиелеу. Осы кісілердің аттарымен көшелерді атап жатса, немесе өздері оқыған мектептерге аттары беріліп атса, бұл енді осы біздің енді аталарымыз туралы, осы азаматтар туралы бір естеліктің сақталуына үлкен бір септігін тигізеді. Бүгінде акция аясында 8 ардагерге құрмет көрсетілді. Алдағы уақытта өзге де батырларымызға қатысты деректер жиналып, кездесулер өтеді. Акция қорытындысы бойынша мұражайларға ардагерлер жайында толық ақпарат жолданып, арнайы кітап жарық көрмек. Айныр Ақылбайғызы, Ануар Тәуек, Хабар 24, Астана. Таяу күндер әлемдегі ең беделді эксперттік сұхбат алаңдарының біріне айналған Астана экономикалық форумы жұмысын бастайды. Халықаралық шараның биылғы ерекшелігі жаһандық стратегия әлемі тақырыбы кеңінен талқыланбақ. Сондай-ақ экономикалық процестерге негізделген жаңа технологиялар ғаламдық интеграциясы жайында сөз болады. Ғаламдық жылыну, қалдықтарды қайта өңдеу, халықаралық сауда мен адамзат қауіпсіздігі. Бүгінде әлем елдер алдында осындай өзекті мәселелер тұр. Түйткілді жаһан болып бірігіп шешу маңызды. Осы ретте Астана экономикалық форумына артылар жүк ауыр. Мәселен, халықаралық жиынның бір бөлігі Еуразиялық экономикалық одақ пен Иран арасындағы ынтымақтастықты кеңейтуге арналып отыр. мы сейчас понимаем, что... Интеграция деген ұғымның маңызы күн өткен сайын артып келеді. Мәселен, мен үшін осы бағыттағы әлеуметтік мәдени факторлар қызық. Яғни тек экономикалық, не технологиялық қана емес, әлеуметтік мәдени ынтымақтастықта үлкен рөл атқаратына көз жеткізгім келеді. Әлемдегі негізгі тауар айналымы мұхиттар мен теңіздер арқылы жүретіні белгілі. Алайда Қазақстан бұл салада құрлықтағы жолдардың да тиімді екенін дәлелдей алды. Осы мақсатта Қытай мен Қазақстанды және қазақ елі мен Еуропаны жалғайтын темір жол салынды. Қорғас спортының құрылысы аяқталды. Бұған қоса ұзындығы 2700 шақырым болатын батыс Қытай, батыс Еуропа тас жолы төселді. Осының бәрі тауар айналым саласына жаңа серпін әкелді. Қазақстан үшін әлемдік экономикада болып жатқан үрдістер өте маңызды. Өйткені ел әл-ауқатының артуына оның өзіндік әсері бар. Мәселен, әлемде экспорттық тауарлардың құны артса, біз сыртқа шығаратын мұнай, металл не ауыл шаруашылығы шикізаттарынан көбірек пайда табамыз. Бұл мәселелерге қатысты нақты қандай ұсыныстар жасалып, шешімдер қабылданатына алдағы аптада белгілі болады. Астана экономикалық форумы 17 мамырда басталады. Аслан Қаженов, Сарина Бисенбайба, Хабар 24, Астана. Әлемдік экономикамен қатар, бай манаптар мен тұрмысы төмен адамдар арасындағы әлеуметтік айырмашылық қарқын алып барады. Ал орта тұрмысты отбасылар саны 20-шы ғасырдан бастап сирей түскен. Әлем, елдер, аймақ тіпті қалалар деңгейінде теңсіздік белгілері байқала бастады. Мұнымен күресу керек пе? Әлде бұл табиғи заңдылық па? Осы сұрақтарға сарапшылар Астана экономикалық форумында жауап іздейді. Бірыңғай экономика әлемі турасындағы пікірталас спикерлері бірнеше мәселені негізге алады. Құрметті меймандардың қатарында Малайзия үкіметінің бұрынғы басшысы, бүгінде Пеманду қызмет тиімділігі және реформаларды жүзеге асыру жөніндегі басқармасының бас директоры Идрис Джала бар. Ол өзінің осы форумға қатысатындығын растады. Айта кетейік, Пеманду бүгінде мемлекеттік секторды қайта құру және кәсіпкерлікті дамыту саласында тәуелсіз консалтингтік компания мәртебесіне ие. Қостанай облысынан соғысқа аттанған 73 мыңнан астам жауынгердің 60% елге оралмаған. Қан майданда қаза тапқан боздақтардың ерлігі ешқашан ұмытылмақ емес. Жеңіс саябағында құрбандар еске алынып, гүл шоқтары қойылды. Бүгінде облыста көзетірі 159 ардагер бар. Олар да көпшілік ортасынан табылды. Бабалар ерлігіне бас иіп, бейбіт күнде мерекені думандатқан тұрғындарға солдат ботқасы таратылды. Бір семьядан екі адам кетті. Ағам бір аяғымен оралды, әкем оралған жоқ. Ел үшін, біз үшін жанын қиды әкеміз. Соны құндай біліп, алдағы уақытта ешқашанда бұндай қайталанбасын ауыртпашылық. Осы әкеміздің арқасында, сонда ұлы ата бабамыздың астында осындай рақат өмірге шаттанып отырмыз. Жеңіс күнін Беларусь елі де тойлады. Минскте мемлекет басшысы Александр Лукашенко жеңіс ескерткішіне гүл қойды. Бұл күні мемлекет бойынша мерекелік шаралар мен қатар ардагерлермен кездесулер ұйымдастырылды. Соғысқа қатысқан жауынгерлердің бүгінгі ұрпағы аталарының суретін ұстап, Беларусь астанасының орталығында бас қосты. Айта кетерлігі, биыл қаһармандарды еске алып, құрмет көрсетуге 1000 адам жиналған. Атам Бухарестке дейін жетті. Әкем Кёнигсбергті алуға қатысқан. Ал мына атам Берлинге дейін соғысқан. Мынау бас қолбасшы. Мен үшін жеңіс күні бейбітшілік жолында жан аямай соғысқан жылдарды еске алу күні. Кейбірі аман оралды, енді бірі мүгедек болып қалды. Олардың барлығын мәңгесте сақтаймын. Минсктің орталық алаңында соғыс ардагерлері бір-бірімен кездесіп, өткен өмірлері жайында естелік айтты. Бүгінде Беларусь елінде 8,5 мың соғыс ардагері өмір сүріп жатыр. Бір өкініштісі, сол кездегі мәліметке сәйкес сұрапыл соғысшылдары Беларусь 3 миллиондай адамнан айырылыпты. Жеңіс күні баршамыздың болашағымызды баянды етті. Сондықтан да бұл мерекені әлем тойлайды. Совет әскері фашизмді жеңіп, адамзатты үлкен зұлматтан құтқарды. Дәстүр бойынша бүгінгі мереке дәл 73 жыл бұрынғыдай отшашумен аяқталды. Минскінің 5 жерінен 30 дүркін атылатын отшашу қала тұрғындар мен қонақтарын кезектіріп, жігерлендіре түсті. Дәурен Ақашылы, Дмитрий Лукша, Хабар 24, Минск, Беларусь. Ардақ телегөрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыз қосылы болсын, эфирде амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.